Биылғы жылы еліміздің барлық аймағында атқарушы органдармен оқыту курстары өткізілді. Курстар басталғанда 500 мың адамды оқыту жоспарланған болатын. Маусым айынан бастап, тамыз айына дейін 686 мыңнан астам адам оқытылды. Сонымен қатар, қосымша халықтың цифрлық сауаттылығын артыру Қазпошта акционерлік қоғамы және азаматтарға арналған үкімет арқылы жүргізілді. Осылайша, Қазпошта акционерлік қоғамы аясында 760 мың адам электронды сауданы игерді. Мемлекеттік корпорацияның Connection Point базасында мемлекеттік қызметтерді қашықтан алу бойынша кеңес беру және оқыту жұмыстары өткізілді. Жалпы қамтылған халық саны 7 миллион адам. Сонымен қатар, жергілікті атқарушы органдар методикалық материалдармен қамтылды. Барлық оқу бағдарламалары видеоформатқа көшірілді. Яғни әрбір бағдарлама халықтың онлайн оқытуға арналған лекциялар бойынша жүргізілді. Осы курстарды насихаттау мақсатында анимациялық пиар-роликтер дайындалды. Ол республикалық және аймақтық арналарда таратылды. Қосымша оқыту курстары бойынша халыққа кеңес беру үшін бірыңғай байланыс орталығы қосылды. Орталық ел бойынша тегін кеңестер беріп тұрды. Республика бойынша оқыту курстарын 3 мың арнайы орындарда 4 мыңға жуық жаттықтырушы жүргізді. Халықты оқыту, электронды сауда қызмет бойынша тауарлар мен қызметтерді онлайн сатып алу, сату және жылжыту, пәтер иелері кооперативінің онлайн платформасын қолдану, онлайн дүкендерді ашу және тағы басқа бағыттар бойынша жүргізілді. Оған қоса онлайн бизнеске арналған құралдар мен жеңілдіктер жайлы шағын және орта бизнес өкілдеріне кеңес берілді. Мемлекеттік корпорацияның фронт-офистарының негізіндегі Connection Point өзіне өзі қызмет көрсету секторларында интернет және электронды үкіметке қол жетімділігі бар. 2000-нен астам жұмыс орны ұйымдастырылды. Ол жерден азаматтар электрондық цифрлық қолтаңба тапсырыс беріп, 700-ден астам мемлекеттік қызметтер мен сервистерге қол жеткізе алды. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатында 500 мың адамды оқыту бойынша көрсеткіш орындалды. Осы жұмысты жалғастыра береміз. Рахмет.